Ерсұлтан, дәл біз қазіргі кезде өте жақсы дамыған заманда өмір сүріп жатырмыз ғой. Да, солай. Заманауи технология озық, бірақ дегенмен оның бәрін менің ойымша жастар ойлап тауып атыр, жаңа идея, жаңа бағыт. Дұрыс айтасың, жастар шынында да қазіргі кезде көзі ашық, көкірегі ояу, барлығын ойлап тауып жатыр. Ал сен білесің, жалпы IT саласының мамандарын білесің, жалпы IT саласының мамандары немен айналысатынын білесің? IT саласының мамандарын білемін. Бірақ жеке олар немен айналысады, қалай бағдарламаны жаңа программа деп атады ғой, соны қалай жасайтынын білмейді екен, біз тек қана қолданушымыз ғой қарапайым. Дұрыс айтасың, енді ол саланы мен де бір жетік білмеймін, бірақ дәл қазір білгім келіп тұр. Құрметті көрермен, егер де сіздерге де қызық болатын болса, онда бізбен бірге болыңыздар. Алматы жастар қаласы. Шынында да жаңа идея ұсынып алдыға ұмтылған жастарға жол ашық. Осы тұста технологиялық Garden Fair фестивалінің орны ерекше. Мұнда IT саласының кез келген маманы ойдасын жүзеге асырып, халыққа паш ете алады. Олар өз кезегінде арнайы орындарға жайғасып, жаңа технологиядағы жетістіктерімен таныстыруда. Түсірілім барысында үлкен алыпшар көздің жауын алды. Ерсұлтанда оның маңынан өтіп кете алмаған сияқты. Мәссаған, құрметті көрермен, қараңыздар. Мынау әуе шары, бірақ бұған IT технологиясының ешқандай қатысы жоқ деп ойлаймын. Достар, мінекей әуе шарына отырып жатырмын. Қараңыздар. Ал, көрейік. Шынында да бұл да бір жаңа жетістік. Газ қосып жатыр. Кеп қала жасады құрсын. Достар, көрдіңдер ғой. Қараңыздар. Біз қаншама биіктікте тұрмыз, яғни шамамен бір 5-6 қабат тұрмыз. Шында да өте керемет, әсерлі, ғажап. Барлық сіздер үшін. Бірақ мына жерде от, мына газды шашқан кезде, яғни отпен үрілген кезде шында да ысып кетеді екен. Күйіп қаласың ба деп қорқасың. Сондықтан ертерек жерге түсейікші. Бізбен бірге болыңыздар. IT саласының мамандарына барамыз қазір. Жол жөнекей келушілерге ақпар беріп, жол сілтеп отыратын жастар да кездесті. Демек, олар еріктілер тобы. Құрметті көрермен, көрдіңіздер ғой, мінекей волонтерлар барлығы отыр екен, танысып өтейік. Саламатсыздар ма, қалайсыздар? Саламатсыз. Есіміңіз? Жанель. Жанель, жалпы сіздердің қызметтеріңіз қандай, не жұмыс істейсіздер? Біз волонтерлік қызмет атқарып жатырмыз. Аха. Яғни келген адамдарды регистрация. Яғни тіркейсіздер, иә? Иә, тіркейміз. Енді бұл жалпы шара туралы не айтасыз? Бұл яғни ғылыми шара. Бұған көп адамдар келген. Шетелден, иә? Иә, шетелден адамдар келген. Ғылыми шарада қала жастарынан бөлек шетелден келген қонақтарды да кездестіруге болады. Олар елімізде жүзеге асып, қолданысқа енген жетістіктермен танысуға келіпті. Достар, мен бүгін IT технология саласының мамандарының жеткен жетістігімен бөліскім келіп отыр. Менің бағыма орай бүгін ауыл шаруашылығына арналған өздерінің құрылғылары, яғни өнімдері, өндірістері бар екен. Соны дәл қазір мен қандай құрал, не өндіріс, не ол, соның барлығын білгім келіп тұр. Бұл қандай құрал екен? Бізбен бірге болыңыздар, өте қызық болады. Саламатсыз ба? Танысқан өте қуаныштымын. Сонымен қандай құрал, ауыл шаруашылығына арналған құрал деп естідік, соны қуанышпен келіп тұрмыз. Енді түсіндіріп берсеңіз, бұл қандай құрал, қалай пайдаланады бұны? Бұл шаруаларға арналған құрал, ұялы телефонмен қай жерде болса да бүкіл жаңағы не шаруасында не болып жатқанын көріп тұрады. Алға алымды жаңағы температураны бүкіл бәрін. Қаншалықты температурада тұр? Ал енді мына құрылғы не сонда? Бұл бүкіл датчиктер жиналған. Тек ылғалдығын ғана көрсетеді. Ылғалдығын ғана. Ал мына аппарат не? Жоқ, бұл хаб. Бұл хаб. Егер де мынандай датчиктер көп болса, бұл бәрін қосады тұрады. Ал мынау? Мынау жаңа судық өшіріп қосатын не контроллер. Яғни осы бар бақылау отырады екен ғой, иә? Бақылау, жоқ, бұл иә, суды бақылау отырады. Суды бақылау отырады. Енді шетелдік мысалы азаматтарды жаңа көріп жатыр, барлығы қызығушылық танытып жатыр. Алам деушілер бар ма? Оларға қызық, иә. Бірақ проектті жұмыс істеу керек, әлі көрсету керек, Kickstarter-ге шығару керек. Құрметті көрермен, көрдіңіздер ғой, барлығы қазіргі заманның талабына сай, яғни үйде отырып, ұялы телефонмен алқапты суара бересіздер. Жалпы алғанда фестиваль аясында ұсынылған жаңа жобалар аз емес. Соның бірі шағын және орта кәсіпке бағытталған қосымша. Бұл да жастар ойлап тапқан өзінше бір ерекше орал. Достар, дәл қазір мен жас өнертапқыштың алдына келіп тұрмын. Ол мына ұялы телефонға қондырылған қосымшаларды ойлап тапқан екен. Ол қандай қосымша, оны дәл қазір білетін білетін боламыз. Саламатсыз ба? Сәне, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Сәне, енді бұл қандай құрылғы? Осы қосымша кішкентай дүкендер үшін.
үлкен кассовый аппараттың орнына телефонға бәрін Android Play Market-тен бәрін енгізеді. Ішінде бәрі бар. Товарлары, кассасы, сатылым. Заттарды, товарлар әкелгенде оның бәрін бай кіргізеді, қаншасы бар, инвентаризация деген, ревизия оның бәрін тексереді, кассирдің жұмысын тексереді, бәрін дұрыс сатты ма, дұрыс бағасымен сатты ма, оның бәрін онлайн көруге болады. Кассаға кіргенде, мысалы, кассада 90 мың теңгесі бар екенін біледі. Кешке келгенде ол біледі қанша болу керек екен. Себебі 10 мыңға сатылды, 20 мың болды, осынша болу керек деп бәрін көреді. Ол сканер, товарларды былай, наяқта штрих-коды бар. Оны былай продажаны біз ашсақ, сатылымды. Сканируйте теңіз, ол мұны жақта, я басыңыз. Ол мұны жақта көріңіз бай. Кремикс, ваниль дегенің бәрі мұны жақта шығады. Бұған, яғни, интернет желісі керек, е? Интернетсіз жұмыс істейді. Жұмыс істей береді, е? Жұмыс істей береді. Окей дейсіз, чекті принтерға жібергенде, ол мұны жақтан шығады. Товарларының бәрі, я мұны. Head & Shoulders, Arasan, Кремикс, бәрі жақта жазып тұр. Мінеге қараңыздыр, құрметті достар, шында да заманы дамығандығы. Бұл жалпы саудагерлердің жұмысын жеңілдетеді солай ғой? Иә, жеңілдетеді. Одан қарағанда ең бастысы ол қымбат емес. Себебі үлкен кассовый аппаратты сатуға, ол сатып алуға ол қымбат. Қаражат жетпейді кейбір оны. Иә. Сол кішкентай дүкендерге өте жақсы. Шынында да қолдануға өте ыңғайлы және икемді құрылғы, бастысы қол жетімді. Егер толық жетілдірілсе, алдағы уақытта шағын дүкендер мен өзге де сауда орындарында қолданылатыны айқын. Фестиваль аясында қала жастарының тек ойын-сауық емес, сонымен қатар заман талабына сай дамып, жаңа леп әкеліп жатқандарына көз жеткіздік. Ерсұлтан, осы білесің ба, біз бала кезден Қызжібек пен Төлеген, Қозы көрпеш пен Баян сұлу сынды отандық киноларды көріп өстік қой. Одан алатын өнеге де, тәрбие де өте көп еді. Бірақ маған осы уақытқа дейін актерлардың өмірі, олардың сахнадағы өмірі, ғұмыры маған өте қызық. Әлі күнге дейін таңсық, беймәлім, білгім келеді, көргім келеді. Енді назым, олай болса бүгін бағың бар екен. Біз Жастар театрының алдындамыз, яғни Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының алдындамыз. Олай болатын болса осының ішіне кіріп, тыныс-тіршілігін бірге тамашасақ қалай болады? Жаңа маусымда қандай қойылым болатынын сен де білмейсің ғой? Мен де білмеймін. Онда көрейік. Көрейік, жүріп кеттік. Бір қызығы, театр алдына келгенде Ерсұлтанның арқасы қозып, актер болудың оған қойылатын талаптарды жілік-жілікке бөліп айтып берді. Соған қарағанда оның актерлік қырда бара осы. Сахна еріккеннің ермегі емес екеніне көз жеткіздік. Жалпы маған өзіме актерлік мамандық қызық және актер болу қалай таңдайды, қалай өтеді, сахнаға болсын, киноға болсын. Ең бірінші мысалға оқуға келгенде, актерлық оқуға келген кезде бірінші тіліне қарайды, бойына қарайды, түріне қарайды, көптеген этюдтар жасады, сахна тіліне қарайды, сахна қозғалысына қарайды, бейне қарайды, соның барлығы бір адамның бойында болса, соның ішінде де актер деп қабылдап, және мына режиссерлардың бір кереметтілігі, актерді қабылдаған кезде ертең одан бірде Ромео, болмаса Джульетта шығатынын біліп бағымдап алады. Өнерге ғашықсың ау деймін, Ерсұлтан. Өнерге ғашықпын, театрға ғашықпын, сахнаға ғашықпын, осы сахнада ойнағым келіп. Әрине бізге ондай мүмкіндік күніге беріле бермейді. Бүгін сол беріліп тұрған кезде неге ойнамасқа? Ойна мен сырт жақтан тамашалайын көрермен ретінде. Жүр. Дәл осылай біз қасиетті сахна төріне барып, жас ұжымның жаңа маусымға дайындығымен таныстық. Жазғы демалыстан кейін актерлар іске қызу кіріскен сыңайлы. Себебі олар жыл бойы көрермендердің қызық қойылымдарымен тәнті етіп отырған. Жүрме, саған көрсетейін. Мына театр айнасы, мінекей, мына жақта спектакль жүріп жатыр екен. Құрметті көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Жерде қойылымға дайындық жүріп жатыр. Сондықтан бұл жерге сәл-сәл тыныштық сақтауымыз керек. Қойылым жаңадан қолға алынғаннан кейін толық нұсқасын көру мүмкін болмады, себебі комедия жанры шеберлікті талап етеді. Сондықтан қоюшы режиссер мен би жаттықтырушысы жас әртістердің іс-қимылдарын жөндеп ойнақылыққа жіті көңіл бөлді. Айтпақшы, мен қазір қарағыз емес. Мә? Ал қойылымға келер болсақ, бұл халыққа жаңадан жол тартатын қара қап комедиясы. Сценарий авторы Баянғали Әлімжанов, режиссері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жанат Хаджиев. Көрермен назарына ұсынылатын әзірше құпия спектакль жайында біз комедияның басты рөлін сомдайтын актердан қысқаша ақпар алдық. Қанша уақыт болды істеп жүрсіз? Мен істеп жатқаныма 5 жыл болды. Қандай қойылымдарда ойнадыңыз? Мен бұл жерде Қарашекпенде, Қортық, Алдар көседе, Алдар. Қойылым қалай аталады? Сол жердегі рөлді өзіңіздің сомдап? Бұл жерде Байғали Әлімжановтың қаптан шыққан қара қыз деген
Сол жерде мен Серкеш деген образ ойнаймын, 23 жасар. Бұл өзі супер сутенер Серкеш, комедия. Жаңа спектакльде екі құрам барын салады, демек екі топ жұмыс істейді. Басты рөлдерді екі актер мен екі актриса ойнайды. Дегенмен олардың қойылымдары белгілі уақытқа бөлінген. Басты рөлді сіз сонымен қатар жаңа қыздың? Басты рөлді мен екі құрамыз, Елдар Отарбаев және мен қызды Динара Абдуллина және Гүлбахрам Байбосынова. Сондайтын болады. Ерболдың айтуынша, театрға келетін жастардың саны артқан, кейбірі тіпті демалыс күндерін жоспарлап, алдын ала билетті алып қояды екен. Жастардың театрға деген аяқ басы жақсы. Көбінесе біз дүйсенбі күні ғана демаламыз, қалған күннің бәрі екі мезгіл, бір мезгіл кешкісін үлкендерге спектакль, әбетте ертегілер ойнаймыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен сізді білетін сияқтымын. А мен сізді білмейтін сияқтымын. Мен сізді шынымен таритын сияқтымын. А мен сізді мүлде танымайтын сияқтымын. Есіміңіз? Барон, Бармасов. Құрметті көрермен, менен актер шықпайтын сияқты, театр актері болу үшін шынында да бар өміріңді, ғұмырыңды арнау керек сияқты. Ал менің орнымнан тек қана тележүргізуші ғана болу келеді. Сондықтан біздің бағдарламамызбен бірге болыңыздар, өйткені қызықтың барлығы шынында да мына біздің арнада. Ерсұлтан да уәдесінде тұрды. Барын ташынтасымен образға кіріп, рөлді ойнады. Дегенмен оңай емес екеніне көз жеткізді, себебі дайындықсыз еш нәрсе ойдағыдай шықпаса анық. Жалпы спектакльге қатысты не айтасыз? Бұнда қандай рөлді сомдайсыз? Қаншалықты қиын болып жатыр бұл қойылым? Шынымды айтсам, бұл спектакль өмірден алынған оқиға. Спектакльге шынымды айтсам, мен 4-5 күн болды кіргеніме. Енді менің өзімнің рөлім өзіме, білмеймін, енді жақын деп те айта алмаймын, бұл өмірде табиғатыма керегі сәл, жоқ, ондай емес, керегі емес. Сәл болса да келеді, табиғатыма келеді, иә. Себебі бұл жаңағы байқау жайлы, жаңағы менің өмірімде болған оқиға ол. Байқауымша Гүлбахрам біраз байқауларға қатысып бағын сынаған сынды. Себебі сұхбат барысында тек актерлік емес, подиумда жүру, өзін-өзі таныту секілді қырларын көрсеткен еді. Дегенмен әңгіме Гүлбахрам жайында емес, Меңсұлу атты қойылымдағы қыздың тағдыры турасында екенін аңдадық. Білмеймін, Меңсұлу бар ғой енді жаңағы әдемі қыздарға, көп продюсерлер, режиссерлар жаңағы сөз айтып, көз түседі, сөз айтады, жаңағы әйелім бол, тоқалым бол, немесе білесіздер тағы бір. Соны біз енді бұл спектакльде кішкене әдептілік, тәрбиелік мәнді көрсетеміз. Себебі қазіргі біздің адамның жаңағы дейтінді пейілін сатып алмайсың ғой. Қаншалықты қыздың жақсы екенін, әдепті екенін біз осы спектакльде көрсетуге тырысамыз, иә. Енді бұл спектакль қашан көрерменге жол тартады? Бұл спектакль қазан айында бұйырса көрерменге көрсетеміз. Енді білмеймін, көрермен өз бағасын берер жатыр. Рахмет сізге. Мінекей қойылым тағы да басталған сияқты. Құрметті көрермен, біз сәл ғана тырыстық сақтай, өйткені қойылым басталды. Гүлбахрамға рахмет айтайық. Рахмет сізге. Осылайша біз театрдың бір күндік өмірімен, оның тыныс тіршілігімен танысып қайттық. Жаста болса өнер үшін аянбай еңбек етіп жатқан жастардың шығармашылығын да көрдік. Алло? Алло? Ерсұлтан? Қалайсың? Жақсы, жақсы. Қайдасың? А мен ба, мен Жарокван бойында демалып отқам. А мен де жақындамын ғой, қазір келем. А, жақын жерде ме? Кездеш. Жақсы. Көт жерде ме? Жақсы. Күтем сені. Давай. Сәлем, Назым. Сәлем, қалың қалай? Жақсы, қалай өзің? Жақсы, қалай демалып отырсың?
керемет тамаша, түнгі Алматыда, түнгі қалада. Жастардың демалуы жақсы сияқты, байқап қоям. Жақсы. Асма әзірін көрдің бе? Көрдім, сені күтіп отырмын. Әлі тапсырыс берген жоқсың, онда қазір көрейік. Мен коктейль көргімге отыр. О, әдемі. Былай болсын, Назым. Коктейль ішкен тамаша, бірақ коктейлді өзің жасап ішкен, одан да тамаша. Тең керемет дейсің ғой. Керемет. Көргің келе ме? Көргім келеді. Әрине, олар маған бармендер көмектеседі. Олай болса, бармендердің қасына барайық. Фарух, қалайсыз? Жағдай қалай, аман сен? Бәрі жақсы. Фарух, енді Назым сен төрлік. Фарух, көңіл күй бәрі жақсы ғой. Фарух, мен Назымға коктейлді ішкеннен гөрі, тапсырыс бергеннен гөрі, оны жасап ішкен одан да керемет деп айтып қойдым. Айтылған сөз атылған оппен тең деген, маған көмектесесің ғой, иә? Олай болса, мархабат, сен көмек жасап көмектес, ал мен шеттерінен бақылап тұрайын. Дұрай ма? Жақсы. Театрдан кейін біз жастардың түнгі өмірімен танысып, олардың қалай тынығатынына біраз көз жүгірттік. Біреуі тынықса, кей жастардың жұмысы осы кеште қыза түседі екен. Яғни демалыс орындарында халыққа қызмет көрсететін маман иелерінің бірі бармен. Демек ол тапсырыс бойынша түрлі сусын дайындайды. Солай кәсібін нәсіп еткен жастардың бірімен кездестік. Ал Фарух, біз қандай коктейль дайындаймыз? Дәл қазір біз қиялға ерік беріп, жаңа коктейль жасаймыз. Оның құрамындағы басты жеміс ол апельсин және өзге де жидектер. Ойымша дұрыс шығу керек. Бастайық онда. Мен саған көмектесем. Коктейль жасау ұзаққа созылған жоқ. Талғамға сай сусын шығу үшін бастысы жеміс-жидектер мен қосылатын заттарды дұрыс таңдаған жөн екен. Бір коктейльге шамамен 2-3 астам түрлі сироп пен газдалған су қосылады. Жалпы, осы бармен болып жұмыс істегеніне айналысқаныңа қанша уақыт болды? 5 жыл. 5 жыл. Осыны әртүрлі шараларға, жарыстарға қатыстың ба? Иә, қатыстым. Қандай? 2013 жылда қатысып болдым бізде. Қанша орын алдың? Қанша орын алдың? Бірінші орын? Иә. Қоямыз ғой. Мінекей құрметті көрермендер, Фарух екеуміз дайындадық. Бір 5 минуттай уақыт кетті ғой деймін. Тамаша, мен өзім ішкім келетін бір коктейль жасап шықтық. Ерсұлтанды да шақырайын, өткен біз 2 коктейль дайындадық қой. Ерсұлтан! Мен ұмытып кеттім ба деп едім тегі. Сен ұмытқан жоқпыз, қара. Мен Фарух екеуміз 2 коктейль жасап шықтық қой міне. Осыны өзімнің жасағанымды өзім ішсем, ал Фарухтікін саған берсем. Ал Фарух ше? Фарух күнде өз жасап жүр ғой, өз жасап іше алады. Рахмет, Фарух. Қанекі, дәмін көрейік. Дәмін көрейік. Құрметті көрермендер, біз қазір дәмін көреміз. Тамаша, өте керемет, дәмді екен. Ерсұлтанда осы тұста тысқары қалғысы келмеді. Грузиядан келген жас бармен бірге ол да сусын дайындауды үйренді. Дегенмен әркімнің кәсібі өзіне. Мінекей құрметті көрермендер, өздеріңізде көрдіңіздер, бармендердің жұмысы оңай емес, олардың шеберліктеріне өздеріңіз баға бересіздер. Иә, біз бүгін бармендердің қызметін, жұмысын барлығын көрдік, шынында да оңай емес екен. Мен... Сен үйрендің бе бір нәрсе барменнен? Кішкене үйрендім. Көрермен, менің өнерімді тамашалаңыздар. Ақылай мақалай. Осы ғана үйрендім. Десе де, шымшық сойса да қасап сойсын деп қазақтан бекер айтпаса керек. Біз сіздермен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар. Келесі жүздескенше. We'll be right back.